армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, Суырда Дормада Айгүл Жұмаш. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріміз. Ақ халаттылар араша түсті. Бүгін 14 жетісулық коронавирустан айығып үйін оралды. Таяуда ауруханадан тағы 60 адам шығады. Біртінде ерекше режимдегі карантиннен босатып жатырмыз. Ерлікке құрмет, елдікке сын. Жеңістің 75 жылдығына орай аймақтағы барлық ескерткіштер жаңғыртылып жатыр. Облыстық әкімнің қолдауымен облыстық бюджеттен 119 ескерткішімізге 150 миллион теңге бөлінген болатын. Талғарлық Данияр Нұрбаев 100 отбасына азық түлік үлестірді. Облыстық мәслихат депутаты егіске 2 миллион 800 мың теңге жұмсапты. Осында қиындық жағдайда бірін емес екінші рет көмек беріп атыр. Үкіметтегі ауыз түйіс. Бүгін Мәулен Әшімбаев Қазақстан Республикасы парламенті сенатының төрағасы болып тағайындалды. Президент жарлығымен бір қатар министр жаңа қызметке кірісті. Ал су астында қалған Түркістан облысындағы Мақтарал ауданының тұрғындары қауіпсіз аймаққа көшіріліп жатыр. Осы және өзге де елдегі маңызды жаңалықтар келесі топтамада. Бүгін президент жарлығымен еліміздің парламент сенатының төрағасы тағайындалды. Жаңа лауазымға Мәулен Сағатханұлы Әшімбаев бекітілді. Бұған дейін бұл қызметті атқарған Дариға Назарбаева өкілеттілігін тоқтатты. Ал Қазақстан Республикасы президентінің әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары қызметіне Дәурен Абаев тағайындалды. Оның бұрынғы қызметіне Аида Балаева келді. Яғни бүгіннен бастап ол еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрі қызметіне кірісті. Мақтарал ауданда 631 үй су астында қалған. Бүгінгі күнге дейін аумақта 31 мыңнан аса тұрғын эвакуацияланды. Құтқару жұмыстарына 986 адам, 4 қайық, 180 дана техника тартылған. Көшірілген тұрғындардың бәрі арнай орындарға жайғастырылып, ыстық тамақ, жылы киіммен қамтамасыз етілуде. Қазір еліміздің әр аймағы тиісінше гуманитарлық көмек жөнелтіп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, 1 мамырда Сардоба су қоймасы бөгетін су шайып кетуіне байланысты Өзбекстанның Сырдария облысындағы елді мекенді су басқан. Мақтарал ауданында шекара маңындағы бірнеше коллектор суға толып кетіпті. Өңірдегі су жайылып, бір қатары ауыл су астында қалды. Қазір Түркістан облысындағы жағдайға байланысты үкіметтік комиссия құрылды. Бүгіннен бастап далада спортпен шұғылданып жаттығу жасауға рұқсат етіледі. Бұл шешім еліміздегі төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияның кезекті отырысында қабылданған. Сонымен қатар олар еліміздің барлық өңірлерінде жұмысқа кірісетін кәсіпкерлік субъектілерінің қызмет түрлерінің тізімін бекітті. Аумағы 500 шаршы метрге дейін болатын азық-түліктік емес дүкендер, фотосалондар, гүл сататын дүңгіршектер, шаштараздар, медицина орталықтары, стоматологиялық клиникалар, жылжымайтын мүлікпен операцияларды жүзеге асыратын компаниялар, жарнама агенттіктері, адвокаттар, нотариустар, шағын қаржы ұйымдары, сақтандыру компаниялары, ломбардтар, айырбастау пункттері, ақпараттық коммуникациялық технология компаниялары. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Аптаны жағымды жаңалықтан бастасақ, өңірде індетті жеңгендер қатары артып келеді. Бүгін 14 жетісулық емделіп үйлеріне шықты. Жақын күндері тағы 60-тан астам науқас айығып отбасына оралады. Өңірдегі қазіргі ахуал бүгінгі селекторлық жиында айтылды. Облыс әкімі Амандық Баталов аудан қала басшыларымен онлайн байланысқа шығып, атқарып жатқан жұмыстарын тағы бір пысықтады. Көп көрмесін, көбеймесін, дерттен сауыққандар бүгінге 28, соңғысы бір айлық сәбей. Еңбекшіқазақ ауданында тіркелген періштені күні кеше дәрігерлер емдеп шығарды. Тағы бірі 73 жастағы қария. Ол да айықты. Тиісті алгоритммен ақ халаттылар еңбегінің нәтижесі. Облыс әкімі риза болды. Дәрігерлерге ары қарай да осы қарқынмен жалғастыру керектігін айтты. Карантин жайын орынбасарынан сұрап білді. Біртінде ерекше режимдегі карантиннен босатып жатырмыз. Бірі Еңбекшіқазақтағы Көксай, Береке, Алтын Алма, Алтын Адам саяжайлары. Бұл жақта тіркелгендер жазылып шыққандықтан шектеу алынды. Жамбыл, Талғардан да карантин алынды. Қалғандарынан соңғы анализ күтіп отырмыз. Төтенше жағдай кезіндегі халықтың жай күйі алғашқы орында. Соңғы бір жармайда 89 мың жетісулық азық түлікпен қамтылып көмек көрсетілген. Біз біргеміз қорынан тағы 3400 тұрғынға 50 мың теңгелік жәрдемпұл беріліпті. Қиындықты бірлесе еңсеру жұмыстарын аудан ауылдарда үзбей келеді. Атқарылып жатқан бір қатарын Баталов бүгін тыңдады. Игісте талғарлықтар белсенді. 2754 жанұяға жәрдемдесіпті. Жолан Омаров жұмысын әкім құптады, өзгелерге үлгі етті.
68 семьяға қаржылай көмек бердік. Тарыз апасы 250 семьяға бар. Түсіндім, енді солардың жағдайларын қалай біліп отсындар. Вот каждый район должен, вот на примере твоего района там, другие районы, вот так эту работу постоянно осуществлять. Бір семьяда біреу, мне ертен ақшам пітті, ертен балдарыма не алып берем деп сөйтіп осындай оймен біреу отырса, акимы района вы будете отвечать. Вы должны всех, у вас есть сельские акимы. Тұрақтандыру қоры жұмысы да үзілген жоқ. Бұл бағытқа облыс бюджетінен тағы 2 миллиард теңге бөлініпті. 1 миллиарды тек азық-түлікке арналып отыр. Ол бойынша күзге дейін қор жиналып, арзандатылған азық сатып алынады. Қаржының екінші бөлігі сауда мекемелерімен келісім шартқа жұмсалды. Тиісінше олар 19 түрлі әлеуметтік маңызы бар өнімдер бағасын өсірмей ұстап тұруға міндеттеме алып отыр. Бізде 19 азық-түліктен 17-сі Алматы облысында өздерінің өндірісі бар. Сондықтан сол өндірістен мекемелерге тікелей қазіргі рынктан 10% төмен болып сатылады. Пределінден біз жоғары аспауымыз керек. Егер пределінден асса, онда мекеме сататын мекемеге штраф салынады. Сол пределінден еш аудан ешкім асқан жоқ. Әлеуетті көтеруге бөлінген тағы бір қомақты қаражат жұмыспен қамтудың жол картасы 109,2 миллиард теңге. Ауыл елді мекендерді дамытуға бастапқыда 977 жоба ұсынылған, 355-мен келісім шарт жасалды. Бағдарлама аясында 6 мектеп салынады. Басты мақсат екі қолға бір күрек іздеп жүргендерді еңбекпен қамту. Әкім осыған баса көңіл бөлуді тапсырды. Бүгінгі таңда 28 апрельге жаңағы центр занятостан 549 адам жұмысқа тұрғызылды подрядчиктерге, бірақ ол аз әрі. Ең бастысы сол жұмысқа тұрғызуымыз керек, и жаңағы тезірек жұмысты бастап, енді жұмысты күнделікті біз қадағалап отырамыз. Аптасына бір рет келіскен алгоритм бойынша. Көктемгі дала жұмыстары да аяқталуға жақын. Бүгінге маусымдық жұмыстың 70% орындалды. Жетісулық диқандар жүгері қызылша себуге кірісті. Біз енді 84 мың тонна биыл жоспарлап отырмыз. Жыл сайын біз 2-3 мың тонна жүгеріні көбейтіп жатырмыз. Қазір бізде көп елдер осы бордақылаумен айналысып жатыр. Сұраныс көп. Осы биыл кейбір шаруашылықтар соядан көшіп жүгері себеміз деп жатыр. Жоспардағы жұмыстар жалғаса береді. Жол тұрғын үй құрылысы тиісті деңгейде орындалуы керек. Әкім төтенше жағдай біткен соң барлығын өзі бір тексеріп қайтатынын айтты. Аудан қала әкімдері мен жауаптыларға босаңсымай шаруаны дұрыс атқаруларын тапсырды. Я вот всех акимов предупреждаю. Сейчас слышно всем? Я вам сказал, бәрі қазір бақылауға алды. Таких денег не было. И финполиция будет смотреть. Где нарушения какие? По своей линии, своими методами. Везде будет контроль. Жесткий. Бүгіннен бастап облыс аумағындағы бірнеше нысандар жұмысын қайта бастады. Ол банктер, нотариустер және шағын және орта бизнес субъектілері. Және бір жаңалық, дәл бүгін Еңбекшіқазақ ауданындағы Есік қаласы ерекше карантиндік режимнен босатылды. Сондай-ақ осы аптада Іле ауданы мен Сарыөзек ауылы, Қапшағай қаласы да шектеуден алынып тасталынады. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында облысқа 109 миллиард теңге бөлінді. Оған 997 жоба жүзеге аспақ. Бөлінген қаражат аумақтағы инфрақұрылымдар, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жол, білім мен денсаулық сақтау және тағы басқа мекемелердің құрылысын ретке келтіруге жұмсалмақ. Бұл туралы облыс әкімі бүгінгі өткізген жиында мәлімдеді. Амандық Баталов бөлінген қаржыны мақсатты пайдалануды талап етті. Осыған орай облыс белсенділерінен жасақталған қоғамдық тәуелсіз бақылау комиссиясы құрылды. Құрамында нұротандықтар, қоғамдық ұйым мүшелері мен тәуелсіз сарапшылар бар. Олар жұмыс барысын қадағалайды. Бұл жобалар іске асқаннан кейінгі уақытта 2000 тұрақты жұмыс орны ашылатын болады. Мінекей осындай үлкен ірі ауқымды қаржының тиімді пайдаланылуы, мақсатты іске асуы, қаржының дұрыс жұмсалуына байланысты облысымызда тәуелсіз қоғамдық кеңес құрылды. Осы жобалар сапалы іске асып жатқаны және уақытылы іске асып жатқаны қарастырылатын болады. Қасиетті айдағы қайырымдылық Талғар ауданында 100 отбасы облыстық мәслихат депутаты Данияр Нұрбаевтың жомарттығына куә болды. Жалпы құны 2 миллион 800 мың теңге болатын азық-түлік қоры мұқтаж жандарға үлестіріліп берілді.
Сын сағатта ел ерге қарағанда, ер жерге қарамады деген осы. Облыстық мәслихаттың депутаты Данияр Нұрбаев Талғар жұртына Атымтай Жомарт қайырымды кәсіпкер екенін көрсетті. Жеке өз қалтасынан 2 миллион 800 мың теңге қаржысын шығарып, көпбалалы аналар мен мұқтаж жандарға жан жылуын сезіндірді. Қасиеттайдың шапағатымен күрделі кезеңде көппен бірге екенін аңғартты. Нұрбаев Данияр Молдайырұлы деген азаматымыз, облыстық мәслихаттың депутаты. Осы 100 отбасына көмек көрсеткіз келіп, бүгінгі таңда соның куәгері болып отырмыз. Бүгінгі көмектің бір отбасына бүгінгі таңда 28 мың теңгеден құрап тұр бүгінгі көмегіміздің өзі. Жұмыс бабымен жүрген халық қалаулысы қайырымдылық шарасына өзі қатыса алмады. Тұрғындарға деген оның ыстық сәлемін жергілікті әріптестері жеткізді. Әне сондай Жомарт жанның жан жылуын сезген көпбалалы аналардың бірі Талғар қаласының тұрғыны Гүлназ Отынбекова. 11 баланың анасы, өткен жолда нұротондықтардың жәрдемінен қалыс қалмаған, айтар алғысы шексіз. Ел бірлігінің арқасында қиындық көрмедік, көппен бірге күресіп, аты жаман індетті жеңіп, қиын күндерді артта қалдырамыз дейді Алтын Құрсағана. Осы Нұротан партиясына осында қиындық жағдайда бір емес екінші рет көмек беріп атыр. 11 баласының анасымын, Аллаға шүкір. Осы қасиетті Рамазан айында мен осы көпбалалы аналардан атынан алғысын айтқым келеді. Ел ішінде індет тарап төтенше жағдай жарияланғалы талғарлық кәсіпкерлер мен нұротандықтар біз біргеміз акциясына белсене үн қосты. Айтуларынша аудан әкімінің бастамасы мен өңірде әлеуметтік топтағы 2700-ден аса отбасы қайырымды жандардың қамқорлығын көрген. Кәсіпкерлердің аудандық облыстық мәслихаттың депутаттарының барлығын аудан әкімі Жолан Ибрайханұлы бірін басын қосып, осы елге көмек беру ұсынысын жасаған болатын. Сол көмектің барлығын біздің ауданның іскер азаматтары қолдап жүр. Бүгінгі таңға дейін аудан бойынша 2700 отбасына осындай азық түлік себетімен көмек берілді. Сондай-ақ 70-тен аса отбасына ақшалай көмек берілді. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, бірлікпен болған жағдайда қиыншылықтардың бәрін жеңеміз деген үміттеміз. 50 килограмм ұн, 10 килограмм макарон, 25 килограмм күріш және 25 килограмм қанат. Осындай маңызды 6 азық-түлік қоры бар қайырымдылық пакетін бүгін 20 отбасына үлестіріп берді. Енді алдағы 2 күнде еріктілер қалған тұрғындарға толықтай жеткізіп беретін болады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Талдықорған іргесіндегі Еркін мешітінің еріктілері 60 адамға ауызашар берді. Ауыз бекіткен жандарды ыстық тамақ, құрма сумен қамтамасыз етті. Оның әрбірін мешіт жамағаттары мен өңірдегі қариясы бар жанұяларға таратты. Осылайша жомарт жандар төтенше жағдайда ауызашар берудің амалын жасады. Айта кетейік, жақсылықта жарысайық еріктілер тобына биыл 3 жыл. Талдықорған өңірі бойынша өкіл имам Ардақ Оразбаевтың мұрындық болуымен құрылған. Ұжым тұрмысы төмен отбасыларға жылдың қай мезгілі болсын, қандай жағдайда болсын көмектесіп келеді. Алла бұйырса, сол мешітіміз енді ашылар. Мына аурудың өзі кетер адамдардан алысқа. Бәрімізге денсаулық берсін, Алла тағалам. Мына ұйымдастырып, осындай бізді елеп ескеріп, жасымыздың толғанына қарамастан, айтуы рахмет сіздерге. Осы мешітті аштыра алмасақ та осы жамағаттарымызға осы үйіне тарат берсек деген осындай жақсы игі бастама бастап жатырмыз. Сондықтан да осындай игі іске атсалысқан барша осы жамағаттарымызға көмектескен адамдарға Алла разы болсын дейміз. Осы қасиетті Рамазан айында ұстап жатқан оразаларыңызды Алла қабыл етсін, Алла сауаптан жасын. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына қарасты Қаратал ауданындағы мүмкіндігі шектеулі балалар қашықтықтан ем алуға көшті. Мекеме мамандары ерекше күтімді қажет ететін жаттығуларды бейнероликке түсіріп ата-аналарына жіберуде. Олар өз кезегінде бұл нұсқаулықтарды үйде қайталап оң нәтижеге қол жеткізіп отыр. Бақытгүл Сүлейменова аутизм дертіне шалдыққан Алинаның анасы қызының ерекше бөбек екенін бір жастан асқан шағында байқапты. Кейін аудан орталығында ашылған мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мекемеге апарған. Нәтижесі де жаман емес. Ол орталықта істейтін жаңағы тәрбиешілер, мамандар, сол бәрі
бірінші күннен істеп келе жатқандарын бәрі мен қызым бірінші күні қандай болғанын біледі. Мен сол кезде айтам, сіздер қателік жібердіңіздер. Сол бірінші күннен бастап сіздер видеоға түсірін көрек еді Алина қандай екен. Үйткені қазіргі Алина мүлден басқа. Я, 7 жастағы Алина өте сүйкімді, дегенмен камерадан сескенеді. Сондықтан кішкентай бүлдіршінді мазаламауды жөн көрдік. Алайда ол анасымен бірге тәрбиешілері жіберген жаттығуларды уақытылы жасайды. Елде төтенше жағдай, дегенмен мүмкіндігі шектеулі балалар үшін мамандар арнайы видео түсіріп, жаттығу жүргізуде. Бұл олардың үйде отырып дамуына өз септігін тигізеді деп үміттенеді олар. Бұл Қаратал ауданындағы ерекше балаларға арналған мекемедегі көрініс. Жалпы мұнда 1,5-18 жас аралығындағы 57 бала күнделікті ем алуға келетін. Алайда дәл қазір мұндай мүмкіндік жоқ. Сондықтан мұндағы мамандар әлеуметтік желі арқылы ата-аналармен байланыс орнатқан. Біздің балаларымыздың диагнозы мен жас ерекшелігіне қарай әр балаға әр қалай жеке жұмыс жүргізілуі керек. Сол үшін ата-аналар әрине әр балаға жеке жүргізсін деген ұсыныс беріп жатыр. Жеке түрде біздің мамандарымыз ұсыныстармен сабақтарын жасау үстінде. Аудан орталығындағы жартылай стационарлық мекемеде 8 арнаулы әлеуметтік қызмет түрі бар. 27 маман жекелей және топтық түрде ерекше күтімді қажет ететін балалармен жұмыс жүргізеді. Логопед, дефектолог мамандар түрлі жаттығулар жасатады. Музыка терапия мен арт терапия да бар. Қанекей балалар, мен бірге қайталай қойыңдар. До, ре, ми, фа, со. Жалпы өңірде мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған 5 орталықта 400-ге жуық бала ем алады. Олардың үшеуі күндізгі, ал қалғаны толықтай санитарлық ем алу мекемесі санатында. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Өкініштақ, бұл жеңіс күніне орай ескерткіштер басына ешкім гүл шоқтарын қоя алмайды. Корона карантин салдары. Әйтсе де, жеңістің 75 жылдығына орай аймақтағы барлық ескерткіш атаулы жаңғыртылып жатыр. Ерлікті ұлықтау елдікке сын, ұрпаққа ұран. Бұл істе бюджеттен 150 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Ескелді ауданда соғыс ардагерлеріне арналған 12 ескерткіш бар. Оның 5-еуі жөндеуді қажет етеді. Соның бірі Сырымбет ауылдық округінде орналасқан. Мына еске алу тақтасы 1985 жылы қойылған. Жылма-жыл ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп келген. Ал биыл толық жаңартылмақ. Оған 1 миллион теңге қаражат бөлінді. Ол жеңістің 75 жылдығына орай біздің Ескелді ауданына 6 миллион 900 қаражат бөлініп, оның жа 5 ауылдық округтегі 5 ескерткішке жаңағы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне және қаза тапқан жерлестерімізге арналған обелискілерге бөлініп жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Елде жариялаған төтенше жағдайға байланысты ағымдағы жөндеу жұмыстары уақытша шегерілген болатын. Яғни індет тұсында тарихи ескерткіштерге қажетті тауарлар, құрылыс материалдары уақытылы жеткізілмей қол байлады. Десе де жауаптылар қолда бар материалды кәдеге жаратып, жұмысты күтірпеуге тырысты. Қазіргі таңда енді ақырындап мына материалдарды алынып, жұмыстар түгел жүргізілуде. Енді осы жұмыстарды жоспар бойынша біз мамырда осы Ұлы Отан соғысын жеңісіне қарсы күніне қарай бітіруде деп ойлап отырмыз. Ескерткіштер жаңартылып қана қоймайды. Абаттандыру, көркейту жұмыстары қоса атқарылады. Ағаштар дыңы ағартылып, гүлзарлар отырғызылады. Сонымен қатар қалта телефон көмегімен тарихи мәдени ескерткіш жайлы толық ақпарат беретін QR-код тақтайшалар орнатылады. Былтырғыдан бері облыстық бюджеттен бізге жаңағы QR-кодтар орнату жұмыстарына ақшалар бөлініп жатыр. Былтырғы жылы біз 144 нысанға QR-код орнаттық. Биылғы жылы жаңа қазіргі таңда тендерлер уақытысы бітіп, келісім шарттар қазір жүргізілуде. Биылғы жыл 100 нысанға деп QR-код орнатсақ, тағыда да келесі жылы жылдап естіп барлық ескерткіштерге QR-код орнатсақ па деген ойда бар бізде. Жалпы Жетісу өңірінде 2-ші дүниежүзілік соғысы ардагерлеріне арналған 238 ескерткіш бар. Биылғы жоспарға сай оның 119-ы қайта қалпына келтіріледі. Оның 16-сы күрделі жөндеуден өтсе, 103 нысанға ағымдағы жөндеу жасалады. Енді айта кететін болсақ, көбісі осы Алакөл ауданы, Ақсу ауданы, Іле ауданы, Қапшығайда бар, Кербұлақ, Кеген ауданы,
Кербулақ ауданы бар. Осыларда осы күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде қазіргі таңда. Айта кетейік, ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойына орай ерліктің даңқы, елдіктің нарқы атты кітап жарыққа шығады. Сондай-ақ соғыс жылдарындағы әйгілі әндерден 50 ән жинағы дайындалады. Елдана Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.